Хабарымыздар қарай жалғастырамыз. Сенек ауылының құрылғанына 50 жыл. Қарағай ауданына қарасты елді мекен 50 жылдық мерейтойын атап өтті. Ақшаңқай киіз үйлер тігіліп, мерекелік концерт ұйымдастырылды. Думанды кеш ат бәйгесіне ұласты. Толығырақ келесі бейне көрсетілімде. Іргесі сонау 1969 жылы қаланған Сенек ауылының құрылғанына биыл ширек ғасыр. 2100 тұрғыны бар елді мекеннің осы уақыт ішінде әлеуеті нығайып, келбеті көріктенді. Мал саны жыл сайын артып, шаруа қожалықтар көбейді. Бірнеше ғимараттар салынып, халық игілігіне қолданысқа берілді. Мерейтойға жиылған жұртшылық 50 жылда елдің жаңарғанын жырларына арқау етті. Құтты болсын 50 жылын Сенек ауыл әкімдігі, Сенек серіктестігі, Ода қалқының ынтымақтық бірлестігі, 50 жылдыға 50 жыл қосылып тағы да жасай берсін мәңгі Сенек тұтастығы. Болашағы жарқын келеше кемел Аққұдық Сенек жарқап жайнай бер бір Алласы демеп, осының бәрі түйінделген тарих кітап болсын өмірдерек. Мерейтой аясында бірқатар іс-шаралар жоспар жасақталып, әлеуметтік нысандар бой көтерді. Ауыл іші толықтай абаттандырылып, кіреберістегі стелла жаңартылған. Ақ мешітке жөндеу жұмыстары жүргізіліп, тоқ суы тартылған. Жақын күндері ел игілігіне пайдалануға берілетін нысандар да бар. Жерік елі тарихи шежірелі, құмы мен тауы ауыл табиғатына көрік беретін Сенек ауылы ауданымыздың үлгілі ауылдарының бірі. 1969 жылы іргетасы қаланған Сенек ауылының ауданымыздағы ауыл шаруашылығын саласын дамуындағы өзіндік үлесі бар ауылдың бірі. Ата баба кәсібін жалғастырып келе жатырған шопандарымыз бүгінде ауыл шаруашылық саласының үздігі болуда. Осы ауылдың көптен бері аңсап жүрген ауыл жастары үшін спорт кешені салынып, осы енді 5-6 күнде бітеді деп отырмыз. Ауылдың шетінен су сақтау қоймасы салынып, ода осы 15 күннің ішінде бітіп халықтың игілігіне беріледі деп есептеп отырмыз. Соған сәйкес енді мынау Қызылсайдан бері қарата шыққан автокөлік жолының қалған 14 километрі осы енді санаулы 1-2 айдың ішінде үлкен жөндеуге келіп жақсы тегіс жол салынады деп есептеп отырмыз. Ауылдың тынысы мал шаруашылығымен тікелей байланысты. Тұрғылықты халық мал басын көбейтіп, төрт түлігін түлетіп отыр. Сондықтан белсенді азаматтар жұмылып, ауыл маңынан мал суаруға арналған құдық салып берді. Ауыл үшін бұл құдығымыз өте қолайлы, жақсы болды. Мына ауылымыз мал шаруашылығымен дамыған бір жағынан. Осы мына өрістен шығып батқанда, кеатқанда осы жерден су ішіп, мына жаңа ауылымызға кіргенде кейде су болмай қалады. Анда мында мал сендіріліп кетеді, сондықтан осы ауыл ағаларымыздың арқасында осы жерден құдық қазылды. Жиналған жұртшылық мерейтойды көтеріңкі көңіл күймен атап өтті. Мерекелік концертте өнерпаздар ән жырларын жырқап, күй күмбірлетті. Бағдарлама соңы ат бәйгесіне ұласып, жүлдеге бағалы сыйлықтар тігілді. Әсел Алдашева, Нұрсұлтан Өскенбаев, Каспий ақпарат.